Анамды жылатпағаның үшін, рухымды құлатпағаның үшін рахмет, әке. Балам деп өбектегенің үшін, жамандық үйретпегенің үшін рахмет, әке. Қорғансыз тастамағаның үшін, ниетті ластамағаның үшін рахмет, әке. Ең жақсы адам болғаның үшін, адамнан адал болғаның үшін рахмет, әке. Әкең деп айтатын анам, әкем деп айтатын адам барға да шүкір. Әкем әлемнің раббысы болған.